Студиямыздағы меймандарымызбен таныстырып өтейік. Қадірлі көрермен, Баян Өлгей аймағы әкімі аппаратының бөлім басшысы Мантай Қабылқанұлы біздің студиямызда қонақта, және осы аймақтың әкімінің баспасөз хатшысы Нұрболат Өнерханұлы. Қош келдіңіздер студиямызға. Енді сөз басында «Керей уақ найманым, бұзылмаған қаймағым, қайда тастап барасың, Баян Өлгей-ау, аймағын дәл осы өлең жолдары» Монголия қазақтарының арасында кеңінен танымал екенін біз жақсы білеміз. Ал енді айта отырыңыздар, біздің қандастарымыздың хал жағдайы қалай бүгінде? Қазір сол өңірдегі қандастарыңыздың хал жағдайы жақсы. Бұрынғыдан әжептеуір жақсарды. Нарыққа көштік. Бұрын енді кішкене нарық басталған кезде қиындау болды. Қазір бәрі қалпына келе жатыр. Экономикасы да өрлік келеді Монголия елінің. Қуанышты. Сыртқы қатынасы да жақсарып келеді. Бәрі қуанышты, мен ойлаған. Монголия жеріндегі қазақтар жайында сөз болғанда, олардың санына қатысты әртүрлі деректер айтылып жатады. Бірінде 100 мың, енді бірінде 150 мың, енді бірінде 90 мың ғана қазақ бар деседі. Қайсысы дерек дұрыс, қайсына сенеміз? Қазір Баян Өлгей аймағы енді қазақтардың шоғырланған өлкесі. Ал ол жерде қазір 82 мың қазақ тұрады. Ал жалпы Монголия елінің көлемінде 120-дай қазақ бар. Барлық саны. Енді дерек осындай. Ал басқа деректерді енді статистика бойынша. Осыдан бірер күн бұрын елбасы өзінің бір сөзінде шеттегі қандастарымызды осы қазақ жеріне атамекенге тарту мәселесіне қатысты тағы да бір айтып өткен болатын, жалпы көш жалғасатын тағы да бір мәрте атап көрсеткен болатын. Енді Монголиядағы қазақ бауырларымыздың атамекеніне қоныс аударуға деген ықылас құлшынысы бүгінгі таңда қалай болып жатыр? Қандай мүмкіндіктер бар олар үшін? Қазір бір кезден көшті, көшіғын басталған кезден көп жанұялар көшіп келді осында. 15 мыңдай деген дерек бар енді. Жалпы қазақ саны, көшкен қазақтың саны 60 мыңдай. Енді қазір өсіп өнді 20 неше жылдың ішінде енді отырда саны көбейді, іштеріңізге кірді. Ал қазір қалғандардың да саны көбеюде жыл сайын. Ал олардың ішінде енді көшіп келем деудер бар, жоқ деуге болмайды. Мұнда туыс туғаны көшіп келген, қазір екі жақта отыр, осы жағдайға байланысты осылай көшсек, келсек, қоныстансақ деген біздің жерлестеріміз көп. Енді осындай мүмкіншілік туып жатса, олар мүмкін көшіп келетін шығар. Нұрболат мырза, енді бүгінде екі ел арасындағы байланыс одан әрі нығая түсті деуге болады. Оның бір дәлелі Қазақстан мен Монголия арасында жаңа әуе жолы ашылды, солай емес пе? Енді мынау 2009 жылға дейін Алматы Өскемен Өлгей бағытында ұшақ ұшып келген скатовая компаниясын. Сосын мына осы екі жыл болды бұл қатынас тоқтап қалған белгілі техникалық себептерге байланысты. Ал енді осы кеше жаңағы мына Монголия мен Қазақстанның көлік және коммуникация министрлерінің арасында кездесу болып, осы әуе қатынасын қалпына келтіру туралы мәселе қозғалды. Жаңа мына автожол, автобус қатынасында қайтадан жақсарту туралы мәселе қозғалып, осы енді алдағы уақытта Өскемен Өлгей бағытына, сосын Астана Улан-Батыр бағытына әуе қатынасын қалпына келтіреміз деген тікелей рейстер осы туралы шешімге келді. Бұл алла қаласа енді мынау 9 мамыр күні өтетін үкіметаралық келісімде бекітіліп, сол күннен бастап Құдай қаласа жаңағы әуе қатынасы жаңартылуы болады. Мантай мырза, Нұрболат өздеріңіз жақсы білесіздер, қазақ елі 30 дамыған елдің қатарына қосылсақ деген бір мақсат қойып отыр алдына. Осыған байланысты Монголиядағы қандастарымыз, Монголиядағы саясаткерлер, сарапшылар қандай пікір, қандай көзқарас білдіреді? Қазақ елі дамып келеді. Осы дамысқа енді бар осы әлемдегі елдің бәрі куә болып отыр. Оның бірі дәлелі қазіргі астанамыз қандай қала болып өркендеп келеді, қандай дамыстарға жетіп келеді. Мысалы, экономика жағынан да Қазақстан қазір алда келе жатыр. Осы жағынан арап алып көргенде жаңағы дамысты 30 елге кіру деген ол өте оңай. Біргеде тұрған құсап көрінеді. Осы жағында біздің елдің енді ғылымдары зерттеуде, елдің дамысын,
бұл елден алатын өнегі, үлгі, осының бәрін қазір зерттеп отыр деп өзіміз ойлаймыз. Ала біздің енді ойымыз, бұл ел ойған мақсатына жетеді дегенге кәміл сенеміз. Енді өзіңізге сауал қойсақ, мысалы, сіздің біздің замандастарымыз, иә, Монғолияда қазір өмір сүріп жатқан, ол жастар көбіне сол Монғолияда білім ала ма, әлде Қазақстанға келіп білім алсақ, ары қарай осы қазақ елінде жұмыс істеп, тамыр жайсақ деген ниеттегілер көп пе? Бұл жерде бір айта кететін жай, мынау ол жақта Монғол үкіметінің қазақ ағайындарға деген де көзқарасы Аллаға шүкір жақсы. Ал енді ол жерде жылына 2000-дай жаңағы талапкер 11-ші сынып бітіреді. Оның енді бір бөлігі жаңағы Монғолияның ішкі оқу орындарына түсіп білім алса, енді бір бөлігі осы атамекен қазақ еліне келіп, жаңағы мұнда ЕНТ-ті тапсырып, осында жаңағы оқып жатыр. Енді қалған бір бөлігі болғанда жаңағы мемлекеттік гранттар болсын, және өз мүмкіндіктер бойынша жаңа әлемнің түкпір-түкпірінде білім алып жатыр. Жаңағы жыл әр жыл сайын жаңа Қазақстанның білім және ғылым министрлігінен жаңа Байнөлге аймағынан 300-ден 350 жаңа талапкерді алып келіп, осы жаққа арнайы жаңа дайындық курсын оқытып, сосын сол арқылы жаңа осы жақта 11-ші сынып оқушыларымен бірге жаңағы жоғарғы оқу орындарына түсе алады. Грантпен оқуға болады. Мектеп оқушылары да айтып қалдым, мектеп оқушылары жайында да айтып өттіңіз ғой. Біздегі деректерге сүйенетін болсақ, Баян-Өлгейде 46 қазақ мектебі бар екен. Сол мектепте балаларға оқу құралы ретінде қолданылатын оқулықтар Монғолияда шығарыла ма? Осы 2000-ші жылдарға дейін жаңағы мына Қазақстанда басылып шыққан оқу құралдары ол жақта жаңағы мектеп бағдарламасында қолданылып келген. Ал мына 2000-ші жылдардан бері қарай жаңағы оқу стандартына байланысты жаңағы бастауыш сыныптың оқулықтары жаңағы сол Монғолияның оқу стандартына программасына негізделіп, жаңағы сол жақтағы жаңағы қазақ авторларының жазуымен Улан-Батыр қаласында басылып шығып, қазір қолдану үстінде. Ал енді мына Қазақстанда басылып шыққан жаңағы оқу құралдары ол жақта көмекші құрал ретінде пайдаланылады. Негізі жалпы осы атамекенге, Астанаға ат басын тіреулеріңіздегі негізгі мақсат ол екі ел арасындағы әуе қатынасты қайта қалпына келтіруге үлестеріңізді қосу ғой. Бұдан басқа тағы да қандай жұмыстарды осы сапар аясында атқармақшысыздар? Біздің сапарымыздың негізгі мәселесін жаңа айттыңыз. Шынында да екі ел арасында қатынас болмайынша, барыс келіс болмайынша қиын болған. Әуе қатынасы тоқтағаннан бері кішкене қиындықтар туылды. Ол не жағдай не дегенде, мына біз Ресей елінің жерін басып өтеміз, виза алу керек, көп деген енді адамдар осыдан болып көп шығындалады. Қазір әуе қатынас құдайға шүкір қайтып орнына келетін болды. Әмбе әуе қатынас тек Өлгей Өскемен емес, ары қарай Астана Улан-Батыр бағытына ұшатын болды. Біздің Монғолдың самолеті Қазақстанның самолет кезектеп ұшатын болды. Сол Монғол елінің самолеті қазір Улан-Батыр Астана, Өлгей Өскемен Алматы, Өлгей Өскемен Астана деп ұшатын болды. Бұл деген енді өте тиімді, қолайлы осындай жағдай туды деп көріп отырмыз. Ал енді бір келген мақсатымыз болса, мәдениет министрлігіне жолықсақ, сол жерде енді тағы да қоятын мәселелер бар. Бұл неге байланысты дегенде, жаңа өздеріңіз айттыңыздар, ақпаратқа байланысты. Қазір біз осында шығып жатқан күнделікті газет, журнал деген нәрсені ала алмай отырмыз. Дегенмен Қазақстан ұлттық арнасын тамашалауға мүмкіндіктеріңіз бар екенін айтып өтейік. Мүмкіншілігіміз бар. Тек ұлттық арнасы емес, көптеген арнаны қазір тамашалайды бізде. Астана, Жетісу, Хабар арнасы. Оның үстіне бүлдіршіндеріміз қазір Балапан арнасынан ұзағанды қойды. Бәрі де осыны көріп тамашалауда. Ал жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары бар ма қазақ тілді? Қазақ тілінде бұқаралық ақпарат құралдары бар. Бұнда басылымдар бар. Мысалы, жаңа айтып отырмыз, Жұлдыз деген немене болды енді журналдар. Одан кейін бізде қазір Шұғыла журналы шығып жатыр. Жаңа дәуір газеті шығып жатыр. Оның үстіне бізде тікелей өз жергіліктердің радиосы қазір күніне бір сағат қазақ тілінде ақпарат береді. Телевизордер жаңа қосылып жатыр. Қазір бізде үш арна жұмыстап отыр. Осының бәрі енді ақпарат
құралдары бөлінген маңында бар деген көрсетті. Жалпы ол жақтағы ағайынның жағдайы жақсы екеніне сіздердің сөздеріңізден куә болдық. Сапарларыңыз сәтті болсын, ойғалған жұмыстарыңыз орайын тауып, шешім тапсын деген тілегімізді білдіреміз. Уақыттарыңызды бөліп, Таңшолпанға сұхбат бергендеріңізге алғыс. Рахмет, сіздердің де жұмыстарыңыздың табысты. Жұмыстарыңыз табысты болсын. Рахмет. Көп рахмет сіздерге. Елге аман есен оралыңыздар. Қадірлі ағайын, біздің студиямызда қонақта болып сұхбат берген Баян-Өлгей аймағы әкімі аппаратының бөлім басшысы Мантай Қабылқанұлы және аймақ әкімінің баспасөз хатшысы Нұрболат Өнерханұлы.